Грузия тарихындағы алтын кезеңді қалыптастыруға қыпшақ жауынгерлері де үлес қосқан. Оған сол заманнан қалған тарихи жәдігерлер куә. Солардың бір қатарын Бабалар ізімен ғылыми экспедициясының мүшелері аралап көрді. Бұл Грузиядағы Тетрицхаро ауданы. Қазақша аударғанда Ақбұлақ деген мағынаны береді. Дәл осы аудандағы Самшвилде қалашығы Тамара патшайымның сүйікті резиденциясы болған. Сол патшайым қайтыс болғанда оның жерленген жерін жасыру үшін Тбилисиден бір сәтте 8 табыт шығарылыпты. Соның бірі дәл осы Самшвилдеде қойылған. Тарихи деректерге қарағанда Давид 4-ші өзіне көмекке келген қыпшақ жауынгерлерінің бір бөлігін дәл осы Самшвилдеге орналастырған. Оған дәлелді бүгінгі дейін мұра болып келе жатқан құлып тастардан аңғаруға болады. Көне шаһарды аралаған 2 сағаттай уақыт ішінде сондай тастың бірнешеуі көзге түсті. Барлығынан қазақ жауынгеріне тән белгілерді байқауға болады. Бұл өте көне қамал. Мұнда қыпшақтар келмей тұрып қала болған. Дегенмен Давид 4-ші өз мемлекетін жаудан қорғау үшін қыпшақ жауынгерлерін көмекке шақырып, осындай шекараға жақын аудандарға қоныстандырады. Оларға барынша жағдай жасау үшін қарапайым тұрғындардан қыпшақ салығы жиналған. Бұл туралы грузин авторларының шығармаларында кездеседі. Тіпті елге қайтқысы келген жауынгерлерді қалу үшін сұлу қыздарын қалыңдығы ретінде берді деген деректер бар. Самшвилдеден кейін экспедиция мүшелері Вардзя монастырын бетке алды. Биік таудың тасын қашап салған үңгір тектес қамалдың құрылысы 12-ші ғасырда, 3-ші Георгийдің тұсында басталып, қызы Тамараның дәулет құрған шағында аяқталды. Оның ұзындығы 500 метр, ал ені 50 метр. Оның ішіне 15 мыңға дейін адам сыйып кетеді. Бұл қамалға сол кезінде мынау 3-ші Георгийдің патшаның, сосын Тамара патшаның уақытында мына армияда солардың басқарушы болған Кубасар келуі мүмкін. Одан кейін Тамараның мынау күллі қаржы бөлімін басқарған Кутлук Арслан келуі мүмкін. Бірақ тарихтың аты тарих, оны жасыруға болмайды. Давид 4-ші уақытында, одан кейін оның әкесі Георгий 3-ші уақытында, сосын Тамараның патшайым соның өзінің уақытында, барлық уақытта біздің бабаларымыз осы арада тұрды, өмір сүрді, осылардың религиясына кірді и Грузияны қорғады. Кура өзенінің сол жағалауындағы биік жартасқа салынған қамалда кітапхана, қойма, монша және шіркеу болған. Олардың біразы жер сілкінісінен қирап қалған. Біздің Бабалар ізімен экспедициясы енді Атабек Қыпшақ түрік мемлекетінің астанасы болған Ақалтеке қаласына ат басын бұрып, Рабат қамалының тарихымен танысатын болады. Талғатбек Әбдіқожа, Самат Бекбатыров, Хабар 24, Грузия.